Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі біздің тақырып тікбұрышты үшбұрыштарды шешу. Тікбұрышты үшбұрыштардың сүйір бұрыштарының тригонометриялық функциялары. Пифагор теоремасы, негізгі тригонометриялық тепе-теңдіктер, синус, косинустар теоремасы. Жалпы біз бүгін тікбұрышты үшбұрыштарды толық шешуді үйренеміз. Қабырғаларын табу, бұрыштарды табу және жалпы үшбұрыштар үшін формулаларды қолданамыз. Тікбұрышты үшбұрыш. Тікбұрышты үшбұрыш бір бұрышы 90 градусқа тең болатын үшбұрыш, яғни мына бұрышы 90 градусқа тең болады. Үшбұрышымызды белгілеп алдық А, В, С деп. Осы А бұрышына қарама-қарсы жатқан беті біз кіші А деп белгілеп алдық. Ал мына Б бұрышына, яғни Б бұрышы бізде 30 градус, өйткені ол сүйір бұрыш. Осыған қарама-қарсы жатқан бағытын Б деп белгілеп алдық, яғни қабырғаны. Мынау С-ға қарама-қарсы жатқан бетін С қабырғасын, яғни кіші С деп алдық. Бізде мына қабырғамыз гипотенуза болып аталады. Ал мынау бізде қабырғамыз А және Б, бұл бізде катеттері болады. Гипотенуза ол бізде ең үлкен қабырға. Ол әрқашанда 90 градусқа қарсы жатады. Мына бұрышымыз, яғни мына 90 градусымыз біздің гипотенузамызға қарама-қарсы жатады екен. Енді негізгі элементтері бір бұрышы 90 градус болуы керек. Катеті мына А, Б, ал гипотенузасы С болады екен. Енді Пифагор теоремасы, яғни егер екі қабырға белгілі болса, үшіншісін Пифагор теоремасы арқылы табады екенбіз. Ол қалай бізде? Мына біздің мына бұрышымызды айттық жаңа катет дедік. Мынаны да катет дедік. Ал мынаны біз гипотенуза дедік. Енді тікбұрышты үшбұрыштардың гипотенузасының, яғни гипотенуза міне осының квадраттарының, яғни катеттерінің, міне біздің катет осының квадраттарының қосындысына тең дейді. Осылардың квадраттарының қосындысы, яғни мына А мен біз бұны қосады екенбіз. А квадрат қосылған В квадрат. Енді осыған тең деп тұр. Демек, біздің С гипотенуза квадратымызға тең екен. Бұл формула жалпы бізде тікбұрышты үшбұрыштарда пайдаланылады. Бір бұрышын тауып алсақ, екінші бұрышын табамыз. Енді осыған бір мысал есеп қарастырайық. А тең 6-ға дейді. Мына катетіміз тең екен 6-ға. Ал мына В, яғни мына катеті 8-ге тең екен. Табу керек. С гипотенузаны табуымыз қажет екен. Біз жаңа формула жазға С квадрат тең А квадрат қосылған Б квадрат. Енді орындарына қойып шық. С квадрат тең А квадрат, кетті бізде ол 6-ның квадраты қосылған 8-дің квадраты. С квадрат тең 36 қосылған 64. Яғни біз мыналарды квадраттадық. Енді С тең квадраты 100 болады екен. Ал бізде 100 ненің квадраты еді? Ол әрине 10-ның квадраты. Демек біздің мына бұрышымыз, С бұрышымыз 10-ға тең екен. Енді сүйір бұрыштардың, яғни тригонометриялық функциялары. Жаңа мына жерді катет деп белгіледік. Мына жерде катет дедік. Мына жерде гипотенуза дедік. Енді мына бұрышымыз 90 градус. Ал мына жерде альфа бұрышы, яғни сүйір бұрыш. Енді бізде мына синус альфа деп тұр. Тең қарсы катет гипотенузаға дейді. Қарсы катет деген мынау жатқан бұрышқа қарсы катет, ол бізде мына Б бұрышы. Бөлшек Б, ал гипотенузасына қатынасына, яғни міне С гипотенузаға тең жанама катет дейді. Жанама катет мына катет, яғни А, ал гипотенуза бізде С. Демек тең қарсы катет дейді. Тангенсте, яғни қарсы катет бізде міне Б, және жанама катет деген міне А. Демек синус бұрышқа қарсы жатқан катеттің гипотенузаға қатынасы. Ал косинус бұрышқа жанасқан, яғни катеттің гипотенузаға қатынасы. Ал тангенс қарсы катеттің жанама катетке қатынасы екен. Кей есептерде бізде бұлай белгіленеді. Қарсы катет деп тұр. Ал бізде қарсы катет міне В, С мен А. С А бөлінген гипотенуза бізде С берілген В Аға. Келесі А бізде А, В мен С-нікі В, С. Ал бізде С В Аға. Қарсы катеті міне С А. Ал жанама катеті А, міне В С. Кей есептерде мысалға С А берілген 6 деп келу мүмкін. Ал бірақ бізде С Амыз, яғни катет қой, осы жеріміз бұл В-ныға тең деген сөз. Енді негізгі тригонометриялық тепе-теңдік.
Бұл барлық бұрыштар үшін деп тұр. Барлық, яғни кез келген бұрыштар үшін орындалатын теңдік екен. Синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа дейді, тең 1-ге. Осы формула арқылы біз синусты косинус арқылы тауып аламыз, косинусты синус арқылы тауып аламыз. Мысалға, былай жазайық. Біздің синус квадрат альфамыз берілмеген болсын, сол кезде 1 минус, яғни косинус квадрат альфаны теңдіктің оң жағына шығарамыз, яғни косинус квадрат альфа. Осы арқылы біз синус квадрат альфаны тауып аламыз. Және бұл барлық бұрыштар үшін. Енді бір мысал есеп қарастырайық. Мысалға, синус альфамыз 0,8-ге тең болсын, косинус альфаны тап деп тұр. Демек, біздің формуламыз берілген, бірақ бұл жерде бізде квадрат деп тұр ғой. Біз мына 0,8-ді квадраттаймыз. Яғни синус альфа 0,8, осыны квадраттаймыз. Сол кезде біздің синус квадрат альфамыз 0,64-ге тең болады. Енді бізге косинус альфаны таптыр, ал бірақ бізден жерде квадратталған. Енді осыны орындарына қоямыз. 0,64 қосылған косинус квадрат альфа тең 1-ге. Демек, косинус квадрат альфа тең 1 минус 0,64-ге тең болады екен. Косинус квадрат альфа тең 0,36. Енді бізге косинус альфаны тап деген ғой. Ал біздің мына жерімізде квадрат бар, және мына жерде квадрат бар. 0,36-ны түбірдің астына аламыз. Косинус альфа тең түбір асты 0,36. Ал бізде 0,36 түбірден косинус альфа тең 0,6 болады екен. Демек, біздің косинусымыз 0,6-ға тең болады екен. Синустар теоремасы. Кез келген үшбұрышта қабырға ұзындығының оған қарсы бұрышына, яғни синусының қатынасына тұрақты дейді. Кез келген үшбұрышта делінген, енді қабырға ұзындығының оған қарсы бұрышы синусының, яғни қатынасына тұрақты дейді. Біз жаңа айттық қой, мына бұрыш пен мына қабырға арасы. Мына бұрыш пен мына қабырға арасы, және мына бұрыш пен 90 градус, яғни гипотенуза көріп тұр ғой. Осы қабырға арасы дейді. Синус, мына А деп тұр, бізде альфа, мына жері. Оны біз қалай жазып аламыз? А бөлшек синус А деп тұр. Біз мына жерге альфаны берейік, мына жерге беттаны берейік, мына жерге гамманы берейік. Енді синус бізде А деп тұр. Біз бұны альфа деп аламыз. Себебі мына жерімізде бұрышымыз альфа. Енді тең В бөлшек синус В деп тұр. Ал біздің мына жеріміз бетта. Синус бетта тең С синус, бізде С-ның орында, мына жерде С тұр ғой, осының орында бізде гамма. Яғни, қолданылуы бір қабырға және оған қарсы бұрыш белгілі болса, бір қабырға дейді. Мына қабырғамыз белгілі болып, оған қарсы бұрыш белгілі болса дейді. Мына жеріміз. Яғни, А мен синус альфамыз. Яғни, екі бұрыш, бетта мен альфамыз белгілі болса, бір қабырға белгілі болса дейді. Осы кезде бар, осы формуланы қолданамыз. Енді косинустар теоремасы. Косинус, яғни кез келген үшбұрышта дейді. С квадрат тең А квадрат қосылған В квадрат минус 2АБ косинус С дейді. Біздің косинусыны жаңа гамма деп ағамыз. Мына жеріміз 90 градус. Енді осы косинустар теоремасынан біз Пифагор теоремасын шығара аламыз. Бізде мына бұрышымыз тік бұрышты үшбұрыш. Косинус 90 градуста бізде 0-ге тең болады екен. Яғни, мына жеріміз 0-ге тең болса, біздің С квадраттен А квадрат қосылған В квадрат минус 2АБ көбейтілген 0-ге. Мына жеріміздің бәрі 0-ге тең болып кетеді екен. Демек, С квадраттен А квадрат қосылған В квадрат. Косинус теоремасы тікбұрышты үшбұрышта Пифагор теоремасына келеді екен. Ал қолданылуы бір қабырға және оған қарсы бұрыш белгілі болса, екі бұрыш және бір қабырға белгілі болса екен. Есепте шығарайық. А тең 6-ға, А тең 30 градусқа, В тең 45 градусқа. Бұны тап деп тұр. Бұл бізде синустар теоремасына келеді. Синустар теоремасы қандай еді? А бөлшек синус альфа тең Б синус бетта. Немесе қалай? А бөлшек синус А тең Б бөлшек синус В. Енді орындарына қойып шығамыз. Бірінші, синус
Амыз біздің 30 градус дейді. Синус 30 градуста 0,5-ке тең. Енді синус В дейді, оны 45 градус деп қойыпты. Ал синус В, яғни синус 45 градуста 0,707-ге тең. Енді орындарына қоямыз. А-ның орнында бізде 6 тұр. Бөлшек 0,5 тең Б бізде 0,707. Жаңа айтып қой, екі бұрышы белгілі болса, және бір қабырғасы белгілі болса, осы кезде мына бұны таба алады екенбіз. Біздің мына жеріміз тең 12-ге, ал 12 тең Б бөлінген 0,707. Ал енді Б тең 8,48-ге тең болады екен. Демек бұмыз 8,48-ге тең екен. Енді екінші есеп А тең 5-ге, Б тең 7-ге, С тең 60 градус дейді. С-ны тап дейді. Бұл бізде косинустар теоремасы. Косинустар теоремасы қалайда? С квадрат тең А квадрат плюс В квадрат минус 2АВ косинус С. Енді косинус С бізде 60 градусқа тең деп қойыпты. Косинус 60 градуста бізде 0,5-ке тең. Енді орындарына қояқ. С квадрат тең А квадрат 5-тің квадраты қосылған 7-нің квадраты минус 2 көбейтілген 5 көбейтілген 7 көбейтілген 0,5. Біздің С квадратымыз тең 25 қосылған 49 минус 70 көбейтілген 0,5. Енді біздің бұл жауабымыз негізінен С квадраттен 39 шығады. Яғни С тең түбір астында 39. Ал бұдан бізден С тең 6,24 шығады екен. Демек біз тікбұрышты үшбұрыш берілген кезінде Пифагор теоремасын қолданады екенбіз. Бір бұрышы, яғни 90 градусқа тең болған жағдайында. Бұрыштар арқылы табу керек болса, синус пен косинусқа саламыз. Ал қарсы бұрыштар белгілі болса, яғни мына бұрыштар синустар теоремасына 3 қабырғасы белгілі болса, косинустар теоремасына саламыз. Сонымен тікбұрышты үшбұрыштарды шешу үшін Пифагор мен тригонометриялық функцияларды қолданамыз. Ал кез келген үшбұрыштар синус және косинус теоремаларын пайдаланамыз. Ең бастысы берілгеніне қарап формуланы дұрыс таңдау. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.